Сендер қашан ақиқат естисіңдер? Талғардың жайын біраз сұрап едім, неге осы жауапқа көшпейсіңдер? Үй өртеніп жатқанда бауырыңның, ресторанда отырып ет жейсіңдер. Оқиға болған кезде тойда жүріп, айтысқа кеп өтірік өксисіңдер. Әкім, прокурор және де полицияң бар, қылмыстың жолын неге кеспейсіңдер? Бәлені Астанаға жаба бермей, қылмыстың түбін неге теспейсіңдер? Астанадан тексеріс бара қалса, бізде жақсы, жағдайым бес дейсіңдер. Қанқұйлы қылмыс ізін жасырмақ боп, бейне таспа барлығы бос дейсіңдер. Хазірет деген атың бар емес пе? Құдайдан сендерді үміт көксейсіңдер. Қытайдың камерасын жоярсыңдар, Құдайдың камерасын не істейсіңдер? Ай, ей, ей, ей.